Динара Жанабайқызы Сәтжан 1982 жылы 21 қыркүйекте туған. Қарағанды облысы, Жаңаарқа, қазақстандық журналист, тележүргізуші, кәсіпкер, фэшн-продюсер, Қазақстандағы мультибрендті дүкендер желісінің иесі, сонымен қатар Dinara Sachs брендінің иесі, блогер. Ол Хабар телеарнасында жаңалықтар жүргізушісі ретінде танымал болды. Мисс Қазақстан 2008 конкурсының жеңімпазы. Астана телеканалының Статус Quo YouTube-те бейне ролигі және Sky студия бағдарламаларының авторы әрі жүргізушісі. Ата-анасы. Өңдеу. Анасы Ақмарал Тоқанова және әкесі Жанабай Сатжан. Отбасында 3 бала бар: Динара, Раджив және Рауан. Балалық және жастық шағы. Өңдеу. Динараның балалық шағы 1990 жылдың басына дейін Жаңаарқа ауылында өтті. Ата-анасы оған әрқашан бостандық беріп, оның бастамаларын қолдап отыратын. 18 жасында әкесі Music Station жеке телевизиялық жеке бағдарламасы үшін алғаш көлік алып берген. Динара әрқашан жауапкершілігі мол бала болған. 7 жасында азық-түлік алуға жіберетін және қалтасына артық ақша беретін. Динара берген ақшаны жинап, ата-анасына сыйлықтар жасайтын. 12 жасында өзінен кейінгі інісіне қараған. Динараның ұйымдастыру және коммуникациялық қасиеттерін ата-анасы ертерек байқаған. Ол ауладағы балаларды ойынға оңай жинап, концертті қойылымдар ұйымдастырған. Үйде конкурстар өткізіп, шай ішіп отырған кезде тосттар айтатын, сахнамен көпшіліктен ешқашан ұялған емес. Динара Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінен КАЗУ білім алған. Алғашқы танымалдылығы. Өңдеу. Бірінші курста Шахар телерадио компаниясында жұмыс істей бастады. Ол арнада Music Station музыкалық бағдарламаны жүргізді. Танымал журналист әрі медиа саласының өкілі Динара Сәтжан өзінің жеке өміріне қатысты жаңа мәліметтермен бөлісті. Бұл туралы ол блогер Әсел Ауылбекованың YouTube арнасына берген сұхбатында айтты деп хабарлайды Өзгеріс инфо порталы. Сұхбат барысында Динара ханым қазіргі жолдасымен қалай танысқаны туралы алғаш рет ашық әңгіме қозғады. Көп адам оның бұрынғы отбасы туралы білгісі келеді. 2023 жылы ресми түрде ажырасқан. Мен онымен сұхбаттастым. Көрермен де шет жағасын біледі. Содан кейін бәрі басталды. Оған дейін мен танитынмын. Оның сондай іскер азамат екенін, Forbes журналының мұқабасына шыққанын білемін. Сұхбат шыққаннан кейін жақын араласа бастадық. Бір көргеннен ғашық болдым деп айтпай-ақ қояйын. Ондай сөзге онша сене де бермеймін. Ол кісі өте көп адамдарға көмектескен. Сол үшін де қатты құрметтеймін деп бастады әңгімесін журналист. Сонымен қатар Динара Сәтжан жаңа қарым-қатынасын балалары қалай қабылдағаны жайлы да айтып өтті. Бір күні ұлыма сені бір адаммен таныстырғым келеді дедім. Ол бірден, маған уақыт беріңіз деді. Негізі, адам біреуді жақсы көрсе автоматты түрде сол адамның жақындарын да жақсы көреді. Даниял мен жолдасым кездескенде бірден ортақ тіл табысып кетті. Қызым көрген кезде-ақ әке деді. Ол менің балаларымды мен оның балаларын жақсы көруге міндеттімін деді медиа маманы. Журналистің бұл сырлы әңгімесі әлеуметтік желі қолданушылары арасында қызу талқыланып жатыр. Журналистика мен театрлардағы еңбек жолы. Өңдеу. 2003 жылы Динара Южная столица арнасында репортер және жаңалықтар жүргізген. 2006 жылы Астана арнасының шақыруымен Астанаға көшіп барды және осы арнаның жаңалықтар тарату бөлімінде 2008 жылға дейін жұмыс істеді. Сол жылы ол Мисс Қазақстан 2008 3 ұлттық конкурстың жеңімпазы болды. 2008 жылдың аяғында Динара Хабар арнасының жаңалықтар бөліміне ауысып, 2012 жылға дейін қызмет етті. 2012 жылы Динара Сатжан Статус Quo жобасын іске қосты. Ол бағдарламада жұлдыздар, саясаткерлер, кәсіпкерлер мен спорт өкілдерінен сұхбат алды. Бағдарламаның рейтингі өте жоғары болды. 2 жылдан кейін 2014 жылы ол Sky студия жобасын көрермендер назарына ұсынды. Бағдарламаны Баян Мақсатқызымен бірлесіп жүргізді. 2012 жылдан Динара Мисс Қазақстан жобасының тұрақты жүргізушісі. 2011 жылы Закаты и Рассветі атты ән жазып, Шри-Ланка аралында 3 клип сүрді. Ал 2 жұлдыз жобасында Динара әнші Иван Брюсовпен дуэтпен ән салды.
2012 жылы Ермұхамед Ертісбаевпен өткен Status Quo бағдарламасының алғашқы қойылымына байланысты Ivation парақшасына пост жазды. Сән дизайнерінің мансабы. Өңдеу. Мәскеудегі Mercedes-Benz Fashion Week сән апталығында креативті директор, Лондонның Сент-Мартин түлегі Бауыржан Сағиевпен бірге олар өздерінің алғашқы топтамаларын ұсынды. Жинақ қазақтың ұлы әншісі Роза Бағланованың 95 жылдығына арналды. Бір жылдың ішінде Динара Сатжан киімдер бренді Қазақстанның жас қыздарының арасында танымал болды. Бренд сонымен қатар Парижде және Алматыдағы Кезекстің Fashion Week сән апталығында ұсынылды. 4. Динара Сатжанның бір жылғы орташа табысы $200,000 құрайды. 4. Динара Сатжан заманауи қазақстандық медиа мәдениеттің жарқын өкілі. Ол журналистика, тележүргізушілік, сән индустриясы мен кәсіпкерлік салаларында өзін жан-жақты танытып, үлкен жетістіктерге жеткен тұлға. Еңбек жолын қарапайым тележурналист ретінде бастаған Динара бүгінде еліміздің танымал сән бренді мен медиа жобаларының иесі, ықпалды тұлғалардың бірі. Ол өзінің шығармашылық қабілетімен қатар, отбасылық құндылықтарды да жоғары бағалайтын жан ретінде көпшілікке үлгі бола білді. Жеке өміріндегі шынайылығы мен ашықтығы, қоғаммен еркін байланысы оны халыққа жақындата түсті. Динара Сәтжан табандылық пен еңбекқорлықтың, шығармашылық пен талғамның үйлескен жарқын